сәлем баршаңызға. Бүгін сіздерге сәбіздің адам ағзасына тигізетін 7 түрлі пайдасымен бөлісемін. Сол себепті видеоны соңына дейін көріңіздер. Сәбіздің пайдалы және дәрілік қасиеттері оның бай құрамына байланысты. Сәбіз ағзаға өте пайдалы көкөніс. Оның құрамында В, С, Е, К дәрумендері және адам ағзасында А дәруменіне айналатын каротин бар. Сондай-ақ сәбіздің құрамында 1,3% ақуыз және 7% көмірсу бар. Ол көптен бері әртүрлі ауруларды жеңілдету үшін дәрілік зат ретінде қолданылып келеді. Сонымен сәбіз қандай ауруларға көмектеседі? Асқазан ішек жолдарының патологиясына. Сәбіз шырыны мен мәйегі өт бөліну және шығару процестерін жақсартады. Бұл көкөніс өт қабынса, тас байлану ауруларынан зардап шегетін адамдардың мәзірінде міндетті түрде болуы керек. Зат алмасуда қиындықтар болған жағдайда сәбіздің құрамында ақуыз бен көмірсудің метаболизмін қалыпқа келтіретін, сондай-ақ жасушалық тотығу және қалпына келтіру процестерін белсендіретін биологиялық белсенді компоненттер бар. Сәбіз шырыны мен мәйегі жалпы әлдендіретін әсерге ие. Ол иммундық жүйені белсендіріп, сүт шығуды күшейтеді. Көз ауруларына да жақсы әсер етеді. Сәбіз көзге жағымды әсер ететін және адам ағзасында А дәруменіне айналатын каротинге өте бай. Сол себепті көру жүйесінің бұзылыстарынан зардап шегетін науқастарға мүмкіндігінше тамыр жемістерді шикілей жеу ұсынылады. Ал каротиннің тек маймен ғана адамның ас қорыту жүйесі арқылы сіңірілетінін естен шығармаған жөн. Сондықтан осындай аурулар кезінде сәбіз тұтынудың ең оңтайлы жолы одан майонез, қаймақ немесе майлы тұздықтар қосылатын салат жасау болмақ. Зәр шығару жүйесінің бұзылуы кезінде сәбіз тұқымында зақымдалған эпителий жасушаларын қалпына келтіретін заттар бар. Олар бүйрек ауруларын емдеуге тиімді деп саналады. Ал сәбіз тұқымының тұнбасы несеп айдайтын әсерге ие. Ол қуықтағы тастар мен құмдарды ертіп, сыртқа шығаруға көмектеседі және бүйректің шаншып ауруын жеңілдетеді. Жүрек тамыр ауруларына. Сәбіздің тамырлы жемісіндегі заттар жүректің бұлшықеті мен қан тамырларын қабырғасын нығайтады. Ал жақында ғана миокард инфарктісін өткерген науқастар үшін жаңадан сығылған сәбіз шырынын ішу ұсынылады. Салқын тиген болатын аурулар кезінде сәбізден жасалған құрам ағзаның қорғаныш күшін белсендендіреді және айқын бактерияға қарсы әсерге ие. Олар жоғарғы тыныс жолдарының қабынуы ауруларын емдеуге табысты қолданылады. Жүйке бұзылулары кезінде сәбіз көздің ішкі торлы қабығының зақымдануы, Альцгеймер ауруы секілді жүйке тінінің деградациялық өзгеруінен туындайтын жүйке жүйесінің бұзылыстарын тиімді емдейтін көкөніс болып табылады. Сондықтан да мұндай аурулардан зардап шегетін науқастарға күніне кем дегенде 2 стакан сәбіз бен балдыркөк шырынын қоспасын ішу ұсынылады. Науқастардың рационында сондай-ақ үкіштен жаңадан өткізілген сәбіз бен түрлі жемістерден жасалған салаттар болуы керек. Ас қорытуды жақсартады. Сәбіз диеталық талшыққа бай. Сондықтан бұл көкөніс іш қатудың алдын алу үшін тамаша. Ол асқазан мен ішектерді қорғайды. Қатерлі ісік қаупін азайтады. Бета-каротин өкпенің қатерлі ісігі сияқты бірқатар қатерлі ісіктің даму қаупін азайтады. Сонымен қатар талшықтың көптігіне байланысты сәбіз тоқ ішек қатерлі ісігінің ықтималдылығын азайтады. Сондай-ақ шикі сәбізді үнемі жейтін әйелдерде сүт безі қатерлі ісігінің даму қаупі 5-8 есеге төмендейтіні туралы зерттеулер бар. Егер ақпарат пайдалы болса, лайк басып каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.